Ассалаумағалейкум, достар! Шырайлы Шымкенттен жалынды сәлем! Осындай керемет күннің батуымен сіздерге осындай керемет мешітті көрсетіп келатырмыз. Мінекей, ең алдымен осындай керемет ай және осындай керемет закат. Мешітімізге жақындаған сайын мешітіміз ажарланып, көркемденіп бара жатыр. Қателеспесем, Қазақстандағы үлкендігі бойынша бұл екінші орындағы мешіт, әрине, Астана қаласынан кейінгі. Не дейміз енді, шымкенттіктерге құтты болсын дейміз. Мешітіміздің жамағаты ешқашан үзілмесін, қайта арта берсін. Жалпы, мешіттің айналасы осындай әдемі екен. Қалада орналасқан жері, инфраструктурасы, бәрі керемет, әдемі жер. Мешіттің айналасы осындай адамға ығы жығы тола. Ең бастысы, осындай періштелеріміз өте көп болып жүр. Мешітіміз гүлдене берсін, көркейе берсін. Жалғасын енді әдемілеп тұрып рилс қылып саламыз.